Алматы өткен жылы Ақтөбеде құрылған екі ауданның бірі. 219 мыңнан астам тұрғыны бар аумақты дамытып, былтыр қарқын алған. Нәтижесінде бірқатар әлеуметтік және кәсіпкерлік нысандарының қатары өсіп, жүздеген адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Түрлі мемлекеттік бағдарламалардың аясында бизнеске бет бұрғандардың саны ұлғайып, өнім өндіру көрсеткіші артты. Төрт түлікпен суармалы егіс алқабы да едәуір ұлғайған. Әр салада көрсеткіштер тұрғындарға жете түсіндірілді. 2018 жылы жеке және заң тұлғалардан 127 арыз шағым түсіп, таралды. Тұрғындармен 20-дан астам кездесулер өткізілді. Нәтижесінде тиісті жоспарларды абаттандыру, инфрақұрылымдық және басқа да жұмыстар жүргізілді. Алайда мәселе де жоқ емес. Өрлеуге тән проблемалардың біразын ауылдықтардың өздері тізіп берді. Олардың көтергені Ақтөбе мен арадағы жолдың нашарлығы, автобустардың сапасыз қызметі және ауылдың абаттануы. Бұрын бір ғана карьер болатын болса, қазір осы ауылдың шетінің бәрінде 5 карьер ашылды. Соның бәріне КамАЗ-дар қатынайды. Шаңда отырамыз жаз айында. Бірімен бірі жарысады КамАЗ-дар. Жазатайым жолда соқ қарсы келіп қалсаңыз, сізге жол бермей, үстіңізден тапап кетуге бар жеңіл машиналарды. Енді бәріміз білеміз, ол карьерді не үшін алып атқан. Оны ол карьерден шыққан тастарды осы жолдар жүмінде батыр, қаланың төңірегінде ол құрылыс материалдарында пайдалы нәрсе кірпіш жасайды. Бірақ мынау алдыңғы жылдары карьерлерді алып, қайтадан орнын рекультивация жасамаған компаниялар бар. Қазір солардың бәрін сотқа беріп жатырмыз. Осы жерден мынау Азаев заводына мына көпірден өтуге шейін 2.7 километр. Соны солардың көмегіменен көпірді капитальны жасап, жылда оны бұзып, қайтадан сала берместен. Сонда келісімге келіп отырмыз. Сонда мынау сіздердің жолдарыңыз кірпішінен айналып бар, Азаевке шығады. Тұрғындар көшелерді жарықтандыру мәселесінде көтерді. Шамдар күндіз жанып, түнде тас қараңғы орнайды дейді. Ал дәріхананың жоқтығы басты проблема. Барлығы да Ақтөбенің іргесінде тұрған ауылдың қала мәртебесінен сай жағдайы жақсы болғанын қалайды. Көшелер уақытында ыңғайсыздау салынған. Атаулары ыңғайсыздау берілген. Сосын мынау мәдениет ошақтары, кітапхана деген болады. Енді рухани жаңғыру деп отырмыз. Кітапхананың оның рөлі оның айтудың артығы деп шығар. Кітапхана болса, жаңағыдай болатса, сосын пошта бөлімшесі ашылуы қалай мүмкіндігі бар. Қазір қаланың өзінде 258 көшенің аты іріктеліп берілді. Ол үлкен жұмыс. Осы ары қарай жұмыс жалғасады. Аномастик комиссия қарайды. Мәдениет ошағы енді халықтың санына байланысты 2500 адам тұрады. Осы мектепті, осы мектептің спорт залын бағанағы мемлекеттік жекешелендіру арқылы бұрынғы мектепті қазір қарастырып, сол жерде қандай мүмкіндік бар екенін көреміз. Ал ескі мектеп ғимаратын тиімді пайдаланылмай тұрғанына біраз уақыт болған. Бұл мәселенің тұрғындар балабақша немесе үйірмелер орналасатын орталыққа айналдыруды сұрап, бұған дейін жауаптыларға барған. Алайда тиісті шешімін таппапты. Бұл сауалға облыс әкімі жауап берді. Біз орындаймыз. Қазір енді қаланың әкімі естіп отыр ғой. Қазір зерттейміз, жаңа айтты. Яғни өздеріңіз сұрақ қоймаса, жекеменшік болса мүмкін. Шынымен бір жекеменшікке сол ғимаратты беру керек, дайын тұрған ғимарат. Бірақ оған айту керек. Ол жерде тек қана балабақша емес, тағы да мүмкін айтып отырмын ғой, жаңағына жастар кешке жақын бір жаңағы дискотека, бір жаңағы ойын сауық, одан кейін жаңағы концерттер, басқалар тағы-тағын өткізетін бір орын жасауға да болады. Соны ескеру керек. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев ауданның мәселелері әкімдікке белгілі екенін атап өтіп, барлығы да кезең-кезеңмен шешілетінін айтты. Ал жергілікті басшылардың міндеті елді мекендерді одан әрі дамытуға, көркейтуге күш салу деді. Енді мына екі ауданның, әсіресе осы Алматы ауданының әкімшілігінің міндеті ең негізгі бұлардың жұмысы тазалық сақтау. Жаңағы сіз айтқанның барлығын осы кісілердің мойнында. Жарықта, суда, жылуда, көгалдандыру, мынау абаттандыру тағы деген басқа сияқты. Бірақ осы жұмыс өзінің нәтижесін береді, егер сіздер бірігіп жұмыс жасасаңыздар. Алматы ауданы әкімдігіне қорайлы елді мекеннің мәселелері де айтылды. Ауылдықтар көшеге жол салу, автобустардың қатынауы және ауызсудың сапасы мен мал жайылымдарының жетімсіздігін алға тартты. Тұрғындардың сауалдарына тиісті мекеме басшылары да жауап берді. Қала шекарасы келіп жатқасын, скотомогильник жасауға мүмкіншілік жоқ шығар осы күнге шейін. Бірақ сіздерге қазір тіке жолмен қоқыс жинайтын жерлерде екі скотомогильник бар. Кездесуде қос ауылдың өзекті сауалдары қамтылды. Аудан әкімі мен жауапты басшылардың уәждері тыңдалды. Жалпылай алғанда тұрғындар өткен жыл атқарған жұмыстарға оң бағасын берді. Әкімшіліктің құрылғанына жарты ақ жыл уақыт болды. Енді жұмыстарын бастап жатыр. Ойлаймыз енді қазақ айтады ғой, көш жүрелі түзеледі деп.
аз ғана уақыттың ішінде бұның барлығын енді қалпына келтіруге болады. Енді мына құрайлыда қандай жұмыстарын істеліп жатқанын өздеріңіз енді білесіздер. Қазіргі таңдағы ең негізгі мәселе біздің мынау өндірісіміз, ауыл шаруашылығымыз, құрылысымыз солар жұмыс істеу керек. Сөйтіп экономиканы дамытуымыз керек. Әнуарбек Мырзатайұлы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.